Қызылжар төрінде мен мұндалап тұрған Абылайхан резиденциясы музей кешені 2008 жылы ашылды. Талай тарихи жәдігер топтастырылған Абылайдың ақ үйіне бір жылда 20 мыңнан астам мейман келеді екен. Тарихи маңызы аса ерекше нысан бірнеше жыл бұрын Қазақстанның киелі жерлері картасына енгізілді. Осы Абылайхан резиденциясы музей кешенінің өзі Қазақстанның жаңағы республикалық киелі жерлер картасына енгізіліп отыр. Осы киелі жерлер картасына енгізіліп отырмыз. Не себепті? Бұнда бұл картаға енгізілетін себеп бұда мақсаты дағы оның тарихы ол жай ғана ошақтарды енгізе бермейді ғой бірден бір оның маңыздылығын айтуымыз керек және шығу тарихына көп назар аударып оны келешек болашақ ұрпаққа жеткізуіміз керек. Жалпы солтүстік Қазақстан облысында 500-ге жуық киелі орын бар. 33-і облыс орталығында орналасқан. 33-тің 9-ы Қазақстанның киелі жерлері картасына енген. Соңғы жылдары анықталған жаңа объектіміз бұл Алаш қайраткерлерінің өміріне, Алаш орданың қызметіне байланысты объект. 1917 жылы желтоқсанда осы Петропавл қаласында, Петропавл уезінде деп айтамыз, Совет үкіметі орнады. Бірақ 18 жылдың мамыр айында Совет үкіметі құлаған болатын. Сол кезеңде осы жерде Алаш орда өзінің билігін жүргізді. Жаз айында 18 жылы қазіргі Жамбыл ауданы ол кезеңде ақ құсақ болысы деп аталынған сол жерде үлкен жиналыс өткізді. 10 мыңға жуық азамат жиналып сол жиналыста Алашорда үкіметінің шараларымен таныстырып Міржақып Дулатов бастап алып келді. Онда Жұмағали Тілеулин осы өкіл жердің Алаш партиясының Алашорда үкіметінің басшысы одан кейін Ережеп Итбаев, Айдархан Тұрлыбаев бұлар да Алаш қайраткерлері. Облыстық архив мамандары Алаш қайраткерлерінің өмірі мен еңбек жолы жайында жеке кітап шығаруды жоспарлап отыр. Архив директоры Сәуле Мәлікованың айтуынша тарихи ескерткіштер әлі де зерттеуді қажет етеді. Өзіміздің архив қызметкерлерінің еңбектерінің тікелей жүргізуінің нәтижесінде усадьба енді Уәлихановтардың әулетінің усадьбасы ол өзі белгілі ескерткіш. Соны да киелі жерлердің картасына енгізе отырып жаңа деректермен толықтырдық. Онда осы Айғанымның хаты Ресей императорын жазған жер бөліп усадьба салуына, одан кейін сол шешімнің қабылдануы, қандай құрылымдар болу керек усадьбада, үйінен басқа медресе, мешіт және тіпті дерменнің салынуы жөнінде шешімдер деректер ретінде дайын дәлелдедік. Бүгінгі диалог алаңы форматында өткен шара халықаралық ескерткіштер мен тарихи орындарды қорғау күніне арналып ұйымдастырылды. Гүлден Сембаева, Вадим Мударисов, МТРК.